Қалалық коммуникациялар қызметінде кезекті брифинг. Бұл жолғы тақырып нұрлы жер тұрғын үй коммуналдық даму мемлекеттік бағдарламасын іске асыру және Екібастұз қаласын 2025 жылға дейін кешенді дамыту жоспарлар төңірегінде болды. Екібастұз қаласы құрылыс бөлімінің өндірістік жұмыстар секторының меңгерушісі Ерсайын Аушакимовтың айтуынша, 2020-2021 жылдары қаламызда 118.855 шаршы метр тұрғын үй салынған. Нақтырақ айта кететін болсақ, 2021 жылы барлығы 69.3 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның ішінде көп қабатты тұрғын үйлер 48 мың, жеке тұрғын үй құрылысы 21.3 мың шаршы метр. Осы жалпы бұрынғы тұрғын үй саясатына іске асыру мақсатында барлығы 460 пәтерге арналған 6 көп қабатты тұрғын үй, жаңадан салынды 1 көп қабатты тұрғын үй қайта жаңартылды. Жақындаған 72 пәтерлі бірінші үйдің кілттері табысталды. Енді 180 пәтердің кілті. Жақын арада жоспарда осы қала күніне орай 4-ші үйдің пәтерлерін табыстау жоспарда бар. Сондай-ақ қазіргі күнде 8-ші А және 22-ші шағын аудандардағы 17 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысының жобалық есептік құжаттары әзірленуде. 1332 пәтерге арналған ауданы 78.288 тұрғын үй. Оның 11 үйін 900 пәтерлік 11 үйді 2021-23-24 жылдары 432 пәтерлік 6 үйді 2024-25-26 жылдары жүзеге асыру құрылысын жүзеге асыру жоспарланды. Ал ағымдағы жылы бірыңғай тұрғын үй саясатын жүзеге асыру мақсатында 21-ші шағын ауданда жалпы ауданы 14 мың шаршы метр болатын 180 пәтерлік 2-9 қабатты тұрғын үйдің құрылысы жалғасуда. Мердігер кәсіпорын Гидропром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Осы ауданда 6-шы, 7-ші, 8-ші көпқабатты тұрғын үйлер құрылысын жүргізу жоспарда бар. Бірақ қазіргі күнгі қаржының болмауына байланысты құрылыс жұмыстары тоқтап тұр. Келесі жылы жалғастыру жоспарда бар.